Елімізде кітапханашы мамандар жоқтың қасы. Осы саладағы қызметкерлердің тең жартысынан көбі 50 жастан асқандар. Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаттарының сайлаушылармен кездесуінде сөз болды. Халық қалаулылары Қуаныш Сұлтанов, Мәулен Әшімбаев пен Гүлнар Ықсанова әлеуметтік сала мамандарының тілегіне назар салды. Кітапханашыларды даярлайтын бізде 6 жоғары және 15 орта арнаулы оқу орны бар. Бірақ жыл сайын түлектердің тек 12% ғана осы мамандығы бойынша қызмет атқарады екен. Бұдан өзге ұлттық кітапхана ұжымын кітап қорының сиреп бара жатқандығы мазалайды. Жеке баспалардан шығатын әдебиеттер ел кітапханаларына түспейді. Ал мемлекеттік тапсырыспен басылатын кітаптардың өзі жеткіліксіз. Рухани сала мамандарының базынасын депутаттар парламент қабырғасында көтеруге уәде етті. Жұмыс істеп жатқан бірнеше үлкен заң жобамыз бар. Елдің тікелей қауіпсіздігіне қатысты заң жобалары, терроризмге қарсы күреске бағытталған заң жобасы. Екінші бір заң жобасы мемлекеттік шекараға қатысты заң жобасы. Негізгі бұл мақсаты шекарамызды заң тұрғысынан жақсылап тұрып қамтамасыз ету, шекарамызды қорғау, шекарада әртүрлі жағдайларды болдырмауға байланысты баптарды кіргізу. Осы үлкен жобамен жұмыс істеп отырмыз.